Не болды саған, не болды? Жаңалық қосшы. Сәлем, құрметті көрермендер! Дәл қазір коронавирус дерті әлі шалдығып жатыр адамдар. Қазір адамдар өз бетімен тауып қалып жатыр. Вакцина қайда, мен саған берген? Қазір, міне. Вакцинаны адамның осы жеріне қойып емдейсің. Бірақ вакцинаны сен ғана қолдана аласың. Иә, түсіндім. Ал сіз ше? Менің күшім аз. Мен енді өзімнің еліме қайта ораламын. Енді мен осы вакцинаны қолданып, кісілерді құтқарайын. Тіріл, тіріл, тіріл! Құтқарушы қайда? Рахмет саған емдегеніңе. Оқасы жоқ. Енді кеттік, басқа адамдарды емдейік. Кеттік. Осыдан кейін коронавирус дерті жойылып, адамдар бейбіт өмір сүре бастады. Олар денсаулықтың қадірін біліп, құтқарған адамға рахметін айтты. Мен сені құттықтаймын, біз бүкіл елді емдедік. Иә, мен де сені құттықтаймын. Енді денсаулықты сақтайық. Не болды, сен жаяу келіп жүрсің ба? Менің күшім бітті. Маған сенің көмегің керек. Не болды саған? Неге келдің? Өз еліне кетіп қалушы едің ғой. Менің еліме бір дерт келді. Онда кеттік, көмектесейік. Онда кеттік, сенің еліңе көмектесейік.